жаһаннан бірер хабар украинаның домбасс аймағы үшін шайқас жалғасып жатыр ақш қорғаныс министрлігінің дерегінше ресей армиясы үлкен қарсылыққа қатап болып алға баяу жылжып жоспардан бірнеше күнге қалып отыр ал британ барлаушыларының мәлімдеуінше мәскеу донбаста шаршаған қажыған әскери бөлімшелерін қайта біріктіруге күш салып жатыр бірақ ресей сыртқы істер министрі сергей лавров қытайдың синьхуа агенттігіне берген сұхбатында украинаның шығысындағы операцияның жоспарға сай жүріп жатқанын хабарлады тағы бір сөзінде Бұл украинадан бір миллионнан астам адамның ресейге эвакуацияланғанын мәлімдеді дегенмен украина үкіметінің сөзінше ресей шекара бойындағы халықты өз жеріне еркінен тыс көшіріп оларды кепіл ретінде ұстап тұтқындарына айырбастауға әрекеттеніп жатыр